Достар! Сендермен бірге мен, Зоя. Және бүгін видеода менде влог болады. Бүгін бізде 7 март және мен мектептен влог түсіремін деп шештім. Давайте бастаймыз. Бізде қазір бірінші сабақ бітіп жатыр. Блогер, блогер болсын. Ютубқа салсын да 8 март. Бізде мына жақта мұғалімдер бір бірін құттықтап жатыр. Вау. Мынандай. Мұнда бізге практикант апай кішігірім сыйлығын берді бізге. 8 мартпен қыздарды құттықтап. Вау! Біз қазір душыдамыз, короче. Бірақ бүгін бізге еш нәрсе демеді, потому что типа қыздардың күні. И отырмыз біз. Баспа шай. Бізде екінші сабақ бітті. Типа, мүмкін. Когда я с тобой буду, мне приятно будет. Бұл біздің влогымыз. Да. Нұрдәулет Популярно Сенру. Болғысы келеді. Үшінші сабақ. Вот. Қазір біз үшінші сабақты бітірдік. Төртінші сабақ енді. Мен влогым бар емес па? Скучный шығады. Бәріне сәлем, достар. Сегодня у нас влог с вами. Так, сіздердің праздниктарыңыз қалай өтіп жатыр? Скучно. Керемет жауап. Келесі адам. Меняем состояние, они уходят в его лесу. Қараңдаршы, қандай әдемі. Вау. А бізде уже бесінші сабақ бар. Соны көрсетейін. Біз ждем. Олар бізге бірдеңе жасай деп жатыр. Сердцемді берем саған. Тағы вместе болайық. И счастливо тұрайық. Напиши, напиши. Так, енді давайте, қыздар, резко тұра тұра қалыңдар. У нас 40 минут всего лишь. У вас 40 минут. А где моя палка? Вот это? Біз қазір апайға подарок алдық. И гүлдермен. Иә. New hairstyle. Хватит об этом говорить. Нет, не буду я об этом. Құттықтаймыз, құттықтаймыз, құттықтаймыз. Жақта еще бір баламыз бар. Апайды Б классы болып мерекесімен құттықтадық. Өзімізге де, апайға да қуаныш. Но бізде сегіз сабақ. Все, біз қайтайын деп жатырмыз. Күшті күн болды бүгінгі күн. И вот, достар, все, всем пока. Біз қазір ағылшыннан шықтық, достар. Арбатта адам көп бүгін. 7 мартта көп гүлдер. И вот біз ағылшыннан шығып, біз подарок күтіп алдық, мини подарок. Вот қыздармен келдік та, подарок күтіп алдық. Енді үйге қайтамыз. Все, точно влог бітті. Пока. Қараңдаршы.